балаларга 12 жаштан баштап көрүүгө уруксат берилген фильм. Биздин үйлөнгөнүбүзгө бир жыл болду. Ортак мүлкүбүз жок, баламыз да жок. Сондуктан ажырашуубузга эч кандай кыйындык туумайтын чыгар. Ия. Жакшы анда. Сен заңгер менен сүйлөшүп койдуң ба? Жок, АШ кызматкерлери менен. Биздин ажырашуубузга адвокаттын кереги жок экен. Арыз беребиз, салыгын төлөйбүз. Сосын бир айдан кийин асыкпай эч кандай кыйындыксыз ажырашууга болот экен. Тез ой. Sen tağı bastadın mı? Kişi gana kelisip alğan jokpuz mı? Sen kelisimdi berdin. Endi bugün tağı aynıp otursın mı? Sanjar, mağın uaqt kerek. Ötkeni onun sebebi var. Ol qanday sebep? Azırşı ayta almayım. Özüm de solay oylap edim. Demek sen kişi adeyi kelisimdi berip, endi bugün meni qalay toxtatodun amalın oylastırıp otursın mı? Men sağan vade berem. Uaqt kelsin, kelisimdi alasın. Sosun özün bärin tüsünesin. Сырғалым, егер сен ақыл жарқылы ажырасқың келмесе, онда сотта кездесейік. Мен бұл мәселені бітіріп тастауым керек. Мен ешқандай себептер тоқтатылмайды. Клиенттердің шотынан ақша ұрлануы біздің банкті әдетке айналып барады. Сондықтан біздің қызметкерлерді бақылауды күшейте түссеңіздер деймін. Қайсар Жантөреұлы, сіз сол ұрының біздің штаттың адамы екеніне сенімдісіз бе? Өзіңіз бәрін біліп отырсыз ғой, Ормасырсыз айтқанында. Ақша Олжас Мансұровтың шотынан алынғандай жүйемен ұрланып отыр. Олай болса, сол бұрынғы адамнан күдіктенуімізге тура келеді. Егер сіз Санжар туралы айтып отырсаңыз, оның алғашқы ұрлыққа ешқандай қатысы жоқ. Оның сол кешке байланысты. Тастай айғағы бар. Тастай дейсіз бе? Ормасырсыз айтқанында. Санжардың кінәлі емес екені дәлелденген. Егер сіздің қандай да бір күмәніңіз болса, мен ресми түрде полиция шақыра аламын. Санжар ресми түрде жауап береді. Ал полиция бүкіл мәліметтерді тексереді. Қайсар Жантөреұлы, біз сіздің бауырыңызға жала жапқалы отырған жоқпыз. Бірақ Санжар қылмысқа қатысы жоқ екені қалай дәлелденді? Соны білгіміз келеді. Сіз өзіңіз Сырғалым мен Санжардың үйлену тойының бір жылдығын атап өткендеріңіз туралы айтқаныңыз есімде. Бірақ өзіңіз білесіз, әйелі, туысқандары, мүдделес адамдар, олардың айтқандары нақты жауап ретінде есептелмеуі мүмкін. Әрине, бұл жерде ыңғайсыз жағдай болып тұр. Туысқандардың емес, сырт адамдардың растауы мүмкін. Солай ма? Ол кімдер екенін білуге бола ма? Құпия болмаса. Санжар сол күні бір қызбен бірге болған. Ол қызды растап береді. Ал Назым сол кеште кездескендерінің жоққа шығарып отыр. Назымның бұл жеріне қатысы бар. Мен әзірге ол қызың кім екенін айта алмаймын. Бірақ керек болса,
ол қыз ресми түрде жауап береді. Ақтур, бақшаны бізге сенетті білесің бе? Ол ақылға сыймайтын нәрсе. Қалай ол сен түнімен менімен бірге ойқада жүресің? Осы уақытқа дейін үнемей жүргенімде сол деймін ғой. Бәрі жақсы болады деп сенейік. Бізге сен жөніңе қалдырып, нағыз орын іздегені керек. Ай, қайдам. Бақытжан аға біздің бұндай айғағымызға сене қоймайды. Өйткені ол сенің абыройыңа қатысты нәрсе ғой. Ол кісі бізді тергеп, өтірігімізді шығара ма деп ойымдаймын. Ойымдамашы, Санжар. Мен айтқанымнан қайтпай қоямын. Ештеңе шықпайды, ақыр. Санжарға басқа айғақ іздеуге тура келеді. Қайсар Жантөреұлы, бізге полицияны тартудың қажеті жоқ. Банктің атына кір келеді. Бізге ондай нәрсенің қажеті не? Сіздің ұрын іздеуге байланысты өзіңіздің жоспарыңыз бар ма? Қалам бір серкізі? Я, мен ішкі тексеру жұмыстарын бастап кеттім. Сенімді адамдарды да іске қостым. Алло? А, сіз ба? Аха, жарай түсіндім. Күтем. Онда сіз бен біз бір бақты жұмыс істеп келеді екенбіз, қалам бір серкізі. Мен де сіз сияқты осы жұмысы жүргізу үшін сырттан бір маман шақырды. Міне. Сәлеметсіздер ме? Ассалаумалейкум. Кешіккені ме, кешірім сұраймын. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Бақытжан орынбасаров, мен сіздерге ресми жерде таныстырайын. Бұл кісі менің қауіпсіздік жөніндегі кеңесшім. Қайсар Жантөреұлы, сонда сіз біздің банктің ішкі жұмысын тексеруге сырт адамды тартуды дұрыс деп есептейсіз бе? Біз Бақытжан аға екеуміз көптен бері бірге жұмыс істеп келеміз. Бұл кісі өзінің кәсіби біліктілігін талай жерде дәлелдеген. Бірақ біз банктегі қиындықтардың сыртқа шығып кетпеуіне мүдделі болып отырмыз ғой. Сеніңіздер, мен де бұл істің дұрыс шешілуіне мүдделі адаммын. Оған менің нақты себептерім де бар. Данияр, сенің менің айғағымда не шаруаң бар? Сен менің құртқың келіп жүр ме? Сені құртқым да ұстап берім де келмейді. Бірақ сенің айғағың болсын нәрсе. А сен неге үндемейсің? Ақтур, сен де мені бірдеңе жасырып жүрсің ме? Данияр, сен соны Санжарға қарсы қолданады деп ойламаппын. Сендер не туралы айтып отырсыңдар өзі? Ол кеште Ақнұрдың сенімен бірге болуы мүмкін емес еді. Не? Ол не деген? Мен ол кезде Даниярмен бірге болғам. Бұл не болды енді? Атабаев бүкіл банкты өзінің іздесушілерімен толтырма сонда? Сабыр ет, орынбасар. Сабыр ет. Ол ұрын ұстағаны бізге де керек. Сонда сен, орынбасаров, бұл жерде сол себептермен жүр деп ойлайсың ба? Екеуіміздің де қалампыр. Атабаевтар білмеуге тиіс. Күнәлеріміз жеткілікті ғой. Қайдағыны айтпасаңшы, орынбасар. Біз бұрынғы күнәлерімізден баяғыда арылдық емес пе? Ұрыны елден бұрын ұстауымыз керек. Қалампыр, сен Динаны қолынан келетініне көзің жете ме? Корпоративтік менеджер жұмысында қалу үшін ол ұрыны жердің астына кіріп кетсе де тауып алады. Және өзінің пайдасы үшін ол қыз туған анасын сатып жіберуге бар адам. Мәне, мен содан қорқамын. Сен Динаға банкте ұрлықтың бірінші рет емес екенін неге айттың? Егер Қайсар ертен бізден гөрі үлкен ұсыныс жасаса, ол айтып қоюы мүмкін. Ұсыныс жасамайды. Олар бір-бірін жек көреді. Жек көру мен жақсы көрудің арасы таяқ тастап жер. Мен Қайсардың әйеліне өлердей ғашық екеніне сенімді. Ал ол соны пайдалануы мүмкін. Егер Қайсар ондай әлсіздік танытса, бізге де жаман болмас еді. Атабаевтардың отбасында толып жатқан сатқындықтар олардың бір-біріне деген сенімсіздігін көрсетеді. Демек, сендер сол күні кешке бірге болдыңдар ғой. Сендер екеуі... Екеуміздің арамызда ештеңе жоқ. Мен жай үйге шығарып сал. Ал ол растайтын кім бар? Бақытжан ағаның білмейтініне мен сенімдімін. Ол ондай сенімдерді
қамдай білмейді ол кісі. Мені Сәуле апа көрді. Мен кірдім де шықтым. Олай болса мен кешкі 8-де сені алып кету мүмкін еді ғой. Солай емес пе? Иә, апамын білдірмей кетіп қалдым деуге болады шығар. Жоқ, болмайды ол. Не айтып отырсыңдар? Сендердің ауылдарыңда бақылау камералары бар. Бақытжан аға оны кез келген уақытта тексере алады. Қап қырсыға енді істейміз. Байбалам салмасаң жар. Мен сен жақпын. Қайсар аға барып жағдайдың бәрін анықтап алайық. Сосын не істейтінімізді шешеміз. Ал сен Ақнұр, бұл мәселеге мүлдем кіріспеген жөн. Жарай ма? Демек, карточкам кешеден бері жабылып тұр де. Кешке жұмыстан кейін солай боп қалды. Құрық кеткір. Басқа емес, өзіміздің банкомат қой. Біз оны басынан аяғына дейін тексеріп шыққанбыз. Бәрі дұрыс болатын. Ал сен пин-кодты дұрыс енгізгеніне сенімдісің? Иә, мен оны жатқа білем ғой. Тіпті телефоныма да жазып қойғам. Қызық. Ал компьютер болса, пин-кодты дұрыс енгізбеуіне байланысты деп көрсетіп тұр. Олай болуы мүмкін емес. Міне, қара. Қызық. Төрт емес, бесті тергенім анық есімде. Жүйе неге қателесіп тұр? Рамин, жүйе емес, сен қателескенсің. Ондай-ондай болады. Кейде жұмыстан шаршайсың, сондықтан да саннан шатасып та қаласың. Шатасқан жоқпын. Жарайды, мен сені түсіндім. Сен бара бер, мен қазір өзім ашып беремін, уайымдама. Жарай ма? Жарайды. Рамин? Біздің банкоматқа не болған? Кеше кешке ақшамды алайын десем, карточкам жабылып қалды. Сенікі де сөйтті ме? Тағы да кімде болыпты ондай жағдай? Менікі осымен екінші рет жабылып қалды. Осыдан бір ай бұрында сөйткен. Сосын қарасам, карточкамнан айлығымның бәрін біреу алып қойыпты. Апасыншы неге уайымдайсыз? Мен ауруханаға жалғыз барып үйренгем. Сырғалым, сені біреу ертіп апарғаны дұрыс болады. Басың да жиі айналып жүр, кім біледі? Мен өз жүргізушім шақырып қойғам. Мен сізді әбден әуреге салдым ғой. Сырғалым, сен менің немеремді көтеріп жүрсің. Сондықтан да дәрігеріңмен танысып, жүктілігінің барысы дұрыс екенін білгім келеді. Бұл балаға ештеңе болмайтынына көз жеткізгім келеді, қызым. Дәрігерлер бәрі жақсы деді. Бұрында Санжар екеуің солай дегенсіңдер. Сонсоң жүктілігінде қиындықтар бар екені белгілі болды. Ақыры не болды? Жоқ. Санжармен дұрыстап сөйлесуім керек. Оның не қажеті бар? Енді ол жағдайларының оңай емес екенін білсін. Сен өзіңе өте мұқият болуың керек, қызым. Мүмкін үй шаруасына көмектесетін адам керек шығар? Жоға. Үй шаруасын өзім ақ атқарып аламын. Оны алдымен дәрігермен сөйлесіп, келісіп, бәрін білгеннен кейін шешеміз. Келістік пе? Жақсы. Бірақ уайымдайтын ештеңе жоқ. Жарайды, дәрігермен сөйлесеміз, сонсын көреміз. Біз кешігіп барамыз. Жүр. Демек, банкоматтарда бір бәле бар ғой. Сенің бөлімің сонымен айналысады емес пе? Құрып қалғыр сол техниканың кесірінен кеше дүкен аралай алмай қалдым. Енді тіпті ақшамнан айырылып қалам ба деп қорқа бастадым. Иә, біз банкоматтарды ылғи тексеріп отырамыз. Бәрі дұрыс жұмыс істеп тұр. Онда не болды? Бірдің істеу керек шығар? Дина, біздің тарапымыздан ешқандай мәселе жоқ. Карточкалық жүйеде бірдеңе бар. Оны әлшерден сұрау керек. Онда солай істейм. Рахмет. Бәке, мына қауіпсіздік қызметінің соңғы мәліметтері. Ішкі жүйеден ештеңе таппаған. Сонда маған Санжар көрсеткен шпиондық бағдарламаш. Демек ұрылар ешқандай бағдарламаны қолданбаған. Есіңізде ме? Баяғыда Мансұрдың ақшасы жоғалғанда. Олар ештеңе біз болып еді ғой. Ұрылар шетке қатысты кодтығын пайдаланған. Жоқ, бұл жерде жағдай басқаша қайсеке. Сонда қалай бірнеше шоттан бірдей ақша алған. Банкомат арқылы алған шығар. А бірақ банкоматқа да жол табу керек қой. Мен Даниярға ішкі жүйені қайтадан тексеріп шық деп тапсырма бергем. Көрерміз оның не табарын. Кіріңіз. Қайсарға рұқсат па? А, Данияр, кір. Сені күтіп отырмыз. Ассалам алейкум, Бақытжан аға. Әссалам. Кел, тезірек шаруаға көшейік. Мен банкоматтармен жұмыс істеу бөлімінен анықтадым. Олар өз бетінше жұмыс істейді.
Сондықтан банк арқылы басқару мүмкін емес. Сонда қалай? Ақшаны қалай ұрлаған? Тікелей банкоматтар арқылы алған сияқты. Я Дина тыңдап тұрмын. Сізге келейін бе? Жарайды, шұғыл түрде жетем. Атабаева Дина. Утешев Рамин, Сулейменова Назым. Атабаева Дина. Айоң баған, Алишер. Данияр, оралар біздің клиенттердің карточкаларын пайдаланған ба? Солай болған сияқты. Сонда қалай істеген? Клиенттердің карточкаларын ұрлау арқылы. Егер олар карточкаларын жауап үлгермесе, онда скиммердің пайдалануы ғажап емес. А ол не мен? Скиммер деген ол банкоматтардағы арнайы құрылғы, клавиатураның ішінде болады. Ол карточканың пин-кодын табуға көмектеседі. Бірақ бұндай жағдайда қылмыскерлер клиент карточкасын жоғалтқан байқамай тұрып, тез-тез қимылдауға тырысады. Сонда бір уақытта бірнеше клиент зардап шекті ғой. Бұл дегенің банкомат маңындағы жаппай тонау деген осы ғой емес пе? Данияр, карточканың жоғалуына байланысты клиенттердің арызы түсті ме? Рамин қайда, шақыршы. Не бұл құны? Техниктер әрбір банкоматты тексеру керек. Егер біз сезікті құрылғыларды байқасақ, дереу бізге кеп хабарлау керек. Ал сол техника шеберлерінің өздері бұл жүйені пайдалануы мүмкін бе? Бақытжан аға, қазір бәрін анықтаймыз. Кешіріңіздер. Дина, мұныңыз не? Мені шақырып алып өзіңіз? Сенің жұмыс орныңа басқаша тінту жүргізу мүмкін болмады. Тінту? Түсінбедім, не айтып тұрсыз? Жоқ, алдымен сен түсіндір. Не бүлдіріп жүрсің бұл жерде? Мына карточкалар сенде қайдан жүр? Уақыт өтіп кеткен карточкалар ғой бұл. Онда жойып тастау керек еді ғой. Ұмытып кетіппін. Ал менің карточкама қатысты не айтасың? Бұл жарамсыз деп танылған карточка. Бір мәселе туындап жүрмесін деп мен сізге жаңасын дайындап қойдым. Солай ма? Онда екеуінің номері неге бірдей? Пин-кодтары да бірдей ме екен? Барып тексеріп көрейін. Сосын Назым мен Раминға да айтам, оларда тексерсін. Тұра тұрыңыз, Динай. Ешкімге айтудың қажеті жоқ. Онда бұл карточкалардың неғып жатқанын, саған не үшін керек екенін айт. Бұл көшірмелер. Мен ақшаны осылардың көмегімен алдым. Мен осыдан қорқып едім. Сен жүктілігіңе байланысты қиындықтарды тағы да жасырып жүр екенсің ғой. Дәрігерлер осы кеңеске құлақ ассаң, балаңа ешқандай қауіп жоқ деді. Арнайы сол үшін демалыс алып отыр. Бірақ саған жұмыс істеуге мүлде болмайды ғой. Әсіресе алғашқы екі айда. Енді үй жинау қиын болыпты маған. Пәтер жинау, тамақ пісіру деген сияқты түкке тұрмайтын нәрселерге бола, балаға қауіп төндіруге болмайды ғой. Сенің үйдегі шаруаңа көмектесу маған тіпті де қиын емес. Немесе үй шаруасына көмектесетін бір жақсы көмекші тауып алу керек шығар. Шынымен солай істеу керек шығар. Ендеше тамаша. Кешке балам келген соң осы туралы өзім сөйлесем. Керек жоқ. Мен өзім айтам. Қызым, сен аяғың ауыр екен, одан әлі жасырып жүрсің бе? Рамин, сен біздің банкоматтардың шынымен де скиммер тауып алып едің? Біреуінен ғана. Ол біздің ғимаратқа кіреберістегі банкомат. Біздің ғимараттан ба? Қауіпсіздік қызметі қайда қараған? Банкомат көшеде болғандықтан скиммерді бірден байқамадық. Біз оны сол бойда алып тастадық. О,
Ол кезде қызметкерлердің бірнешеуінің жалақысы карточкасынан жоғалып кеткен. Менікі де. Басшылық бұл туралы білді ме? Мен ешкімге айтқан жоқпын. Ол менің кемшілігім. Тек бір аптадан кейін ғана айттым. Демек, төрағаның орынбасары бұл мәселеден хабардар ғой. Одан басқа ештеңе болған жоқ. Және басқа банкоматтар дұрыс болатын. Соңғы рет қашан тексеріп едіңдер? Сол жағдайдан кейін күн сайын тексеретін болдық. Одан кейін іскемер кездестірген жоқпыз. Бірақ барлық банкоматтың жанында бейнекамера тұр. Жазбаны қарап, карточкаңнан алынған уақытпен салыстыруға болатын еді ғой. Біз бәрін тексердік. Ол жердегі бейне жазба өшіріліп тасталған. Есім дұрыс па? Мына көшірмелерімен бірден ұстап алмай ма? Ұстай алмайды. Бұл туралы ешкім де білмейді. Енді мен білем. Егер карточкамнан бір тиын жоғалғанын білсем, жанымды шығарам. Дина, менен де әріптестерімнің ақшасын алмаймын. Алра менен ше? Ол бір жолы бүкіл жалақымды алып кетті деп айтты ғой. Мен ол кезде жүйені тексергем, бірақ оны тез тауып алдым. Және де Дина, мен тек қана клиенттерінен ақшаны аздап қана аламын. Онда біздің карточкаларымыздың көшірмесі не үшін керек болды саған? Менің, Назымның. Айт, айтпесе өзім анықтайын. Танысу сайтына керек болды. Не? Есің дұрыс, денің сау ма? Рас айтамын, Дина. Бірақ мен қазір ондайды қойдым. Рамин, камерадағы жазбалардың бәрін өшіріп тастаған ба? Шынымды айтсам, сол кезде мүлде бұзып тастаған. Сол жағдайдан кейін біз банкоматтарды күн сайын тексеретін болдық. Ешқандай іскемер тапқан жоқпыз. Камераларды істеп тұр ма? Банкоматтардың бәрі дұрыс жұмыс істеп тұр. Көріп тұрсың ғой. Жағдай әлі қиын. Қайта бұл жолы жасырмай бәрін айттыңдар. Не істегенсіңдер? Мен орынбасар Сейітханұлының тапсырмасын күткем. Кеше оған жәбірленушілердің арыз туралы мәлімдедім. Сен енді менің тапсырмамды орындайсың. Банкоматтың камерасындағы бейне жазбалар қанша уақыт сақталады? Жарты жыл. Данияр, Рамимен бірге бар. Жәбірленушілердің тізімін алып, олардың шоттарындағы ақшалар қай уақытта алынған мұқият тексеріңдер. Түсіндім. Ал Бақшан аға, бәрі біздің болжамымыздай болды. Ұры банктің ішінде тек тәсілмен жүрген. Сенің көмекшің бәрін біледі екен ғой. Сонда әлгіні тексергенді аты қалай етеді. Соны неге тексермейді екен, ә? Іскемер, жария түрде тексермеген шығар. Бірақ орынбасар жеке тексеруді бекер ұйымдастырып отырған жоқ. Олай болса, әрекетін уақыт болды. Қорытмаларды жылдам, біреу де қалмайтын болсын. Ант етейін, Дина, сіздің суреттеріңіз пайдаланған жоқ. Одан да үлгермедім десеңші, енді осының бәрін не үшін сұрағаның белгілі болды. Қалай ойын келіп жүр? Әркім шамасына қарай табысыз жасайды. Неткен ақымақсың, әрбір қадамың қауіп қатерге толы. Ал Назым сенің анкетасын пайдаланып, аңқау шетелдіктерден ақша сұрып жүргеніңді қалай білмеген? Бірақ онша табыс шаруа емес, аңқаулар азайып барады. Бірақ соның өзінде де көп күш жұмсау керек болады. Бәрін өшірдің бе? Әміне, өшірдім. Тексерсеңіз болады. Карточкамның көшірмесін де алып кетем. Клиенттердің карточкаларының көшірмесін өзің тығып қой. Осыған байланысты үлкен тексеру өткізгелі жатыр. Бәрін ескердім. Тіпті бейне көріністерді де жойып жүрдім. Банкоматтарда камераларды бұзып тастадың ба не? Жоға, міне мына жерде. Не? Апа, қолыңыз бос па? Кел, Олжас. Шұғыл шаруаң бар ма? Маған ана құландағы жерді сатып алу жөніндегі келісім шарттың көшірмесі керек. Неге? Жер комитеті келісім шарттарға байланысты тексеру өткізіп жатыр. Апа, неге мазаңыз ғашық бетті? Бұл жай ғана тәжірибе ғана ғой. Жай әшейін. Келісім шарт құжаттар пакетінде. Мен Динаға айтайын. Ол қазір тағы да бірденген шатыстырады.
келісім шарттың орнына дүкендегі чегін беру мүмкін, немесе салық декларациясын беру мүмкін. Ал менің оған уақытым жоқ. Тырнағасынан кіріз демесеңші. Сырғалым бүкіл құжаттарды жинақтады. Және қай жерде тұрған барлығын біледі. Енді ол қазір жұмыста жоқ қой. Мүмкін сіз өзіңіз тауып бересіз оған. Кешір балам. Мен Сырғалымнан құжаттарды қабылдап алған жоқпын. Өзімнің де шаруам басымнан асып жатыр. Мен Динаны шақырам. Сен нақұрыспысың. Сажырға неге тағы қасандық жасап жүрсің? Саған ешкім сенбейді ғой. Менің білімше оған деген күдік әлі сейілген жоқ. Санжардың ол кешке байланысты тастай айғағы бар. Енді мен оның Назыммен кездесуін жоққа шығарып отырғанын білемін ғой. Ол сенің Назымың сызақ бір амалын табайын деп жүр. Қайсар енді осының бәрін бір адам жасап жүргенін сезетін болды. Және ол Санжар емес. Мен камераларды Сырғалымның компьютерінде шығам. Сен ақымақтың нағыз өзі екенсің ғой. Демалыста емес пе? Енді бір шаруалармен банкке келу мүмкін ғой. Ол басшылардың басқа жаққа назарын аудару. Оны зерттеп болу үшін біраз уақыт кетеді, сондықтан да бәрі ұмытылады. Неге? Не ойластырып жүрсің? Ол менің шаруам. Егер де сен Олжастың ақшасындағы үлесіңді алып осы жерден тайып тұратын ойың бар болса, жоспарым орындала қоймас. Ол тым қауіпті. Ақшаның жартысы менікі емес пе? Егер де сен маған қастандық жасасаң, мен сені бірден ұстап беремін. Полиция таба алмайды деп ойлайсың ба? Сен тіпті әуежай мен вокзалға да жетіп үлгермейсің. Я қалампыр Серік қызы. Қазір барамын. Мен не айтқанымды түсінген шығарсың. Біз барлығын тексердік. Банкоматтағы бейне көріністер толығымен өшірілмеген. Тек қана ақша алып отқан кезде ғана істен шыққан. Құрып кеткір олай болса, ұрыс шынымен ақ өзіміздікі. Камераларды банк желісі арқылы өшірген. Құсас қолдың ба? Менің білуімше, Олжас Мансұровтың ақшасы ұрланған кезде операция залындағы камералар істен шыққан. Және барлығы да бір уақытта. Бірақ бір нәрсе анық емес. Қалай бір уақытта камераларды өшіріп, банкоматтан ақша ұрлауға болады? Демек, бұл бір адамның ісі емес. Жоқ, камера жұмысын арнайы бағдарламаға бағындыруға болады. Олар бір уақытта өшіріліп, қосылып отырады. Тек қана сол кезде банкоматтың жанында болсаң, болды. Сақ тонауға байланысты. Бұл бір өзі күрделі схема екен. Негізі күрделі ештеңесі жоқ. Мәліметтерге сүйенсек, операциялардың барлығы кешкі уақытта жұмыстан кейін орын алған. Үштен артық транзакция жасалмаған және де ең қызығы банкоматтардың барлығы бір ауданда орналасқан. Демек ұры банкоматтардың нақты қай жерде екенін білген. Және техникалық бөлімнің құпия желісіне қол жеткізіп отырған. Мұндай жағдайда техникалық бөлімнен сезіктенуге болады. Сіздер менің адамдарымнан көруге барсыздар. Ал өз адамдарыңызға шан жуытпайсыздар. Техникалық бөлімнің жігіттері менімен біраз уақыт бірге жұмыс істеп жүрмін. Қайсар Жантөреұлы, олар нағыз сенімді адамдар. Орынбасар Сейітханұлы, сіз қызып алмаңыз. Содан кейін сіздің адам біздің адам дегеніңіз не? Біз ортақ әңгімені айтып отырмыз. Содан кейін бұның бәрі болжам ғана. Олай болса сіздің көмекшіңізден де сезік түнуге болады. Менен бе? Даниярдан ба? Ол қылмыстық жүйемен жақсы таныс сияқты ол. Олай деуге болмайды. Содан кейін негізсіз күдіктенгенді қойыңыздаршы. Банк қызметкерлерінің бәрі компьютерлерін тексерілсін. Камералардың басқару жүйесіне қайдан кірген белгіленетін шығар. Олай болса мен қауіпсіздік қызметіне сұрау жіберемін. Кешіріңіз, оны мен өзім айналысқаным дұрыс. Олжас, ант етейін, ешқандай келісімшарт жоқ. Дина, бірақ сенің ештеңеден хабарың жоқтығы мені қажыта бастады. Олжас, сен мен туралы не ойласаң да, сатып алу және сату жөніндегі келісімшарттың қандай болатынын мен білем. Не боп қалды? Қалампыр Серік қызы,
Сырғалым әдейі құжаттарды бұлықтырып, кейбіреуін тығып кетіпті. Немесе жоғалтып талған шығар. Енді мұның сандырақ. Сырғалым өте жауапты қызметкер. Ал мен олай ойламаймын. Есіңде болса, мен оны жұмыстан шығарғым келген. Апа, Сырғалым сізге ерек есім. Жұмыс істемей қойған жоқ қой. Сен сол қыз неменеге қорғаштай бересің? Онда өзін шақырайық. Өзі тауып берсін маған онда. Оның күткені де сол. Олжас дұрыс айтады. Жұмысқа шақыртайық. Бетімізге тура қарап тұрып, өтірік айта алмас. Данияр, бұның не сен? Орынбасардың қызметін жоғары екен өз алына. Ол сені күдіктілердің қатарына қосып отыр. Ал сен басың өз жағдайыңды өзің қиындатасың. Бұл ақпараттардың бәрін сен өзіңнің пайдаңа шешіп отыр деп ойлайды. Мүмкін орынбасар дұрыс айтатын шығар. Ақшаны сен ұрдап жүрген шығар. Бақытжан аға, қойыңызшы. Данияр, жаңа сен неге сұраумен өзім айналысамын деп айттың? Әлде сен бірдеңені біліп ана орынбасардың көзінше айтқың келмеді ме? Қауіпсіздік қызметі камераларды қай компьютерден өшірген анықтап қойған. Солай ма? Әйтеуір Санжардың қатысы жоқ па? Жоқ, қатысы жоқ. Камераларды Сырғалым компьютерінен өшірді. Сырғалым дейсің, бұл мүмкін емес. Ол кезде ол демалыста болатын. Жоқ, Қайсар аға. Бұл шаруа Сырғалым соңғы жұмыс күнінде болған. Клиенттердің шотынан ақша сол күні жоғалған. Келесі күні Сырғалым демалысқа кетті. Ал керек болса. Енді қайттық, Қайсар. Қауіпсіздік қызметінен ақпараттар орынбасарға жетпей қоймайды. Ол барлық саламен тығыз байланысты. Сондықтан алдымен Сырғалыммен кездесіп, сөйлесіп алуымыз керек. Түсінсем бұйырмасын. Заң бойынша жер туралы келісім шарт. Жалпы құжаттар пакетінде болу керек болатын. Бірақ онда жоқ қой. Көрдің бе, ал сен маған түк білмейсің дейсің. Кімнің кінәсі екенін енді көріп тұрсың ғой. Осының бәрін сен ұйымдастырып жүрсің. Қайда тығып қойдың? Келісім шартты көрсем, көзім шықсын. Ал сен бәлеңді жаппай тұр айналайын. Осы екеуінің араларындағы мәселені шешіп алсаңдаршы. Менің бизнесім неге сендердің шайқастарының кесірінен жапа шегу керек? Олжас Нұргелдіұлы, көшірмесі компьютерде бар. Жер комитетіне есеп беру үшін түп нұсқасы керек маған. Мен онда қазір қалампыр Серік қызына барып, келісімшарттың жоғалып кеткенін айтайын. А, есіме түсті. Келісімшарт қалампыр Серік қызында. Не? Бір апта бұрын осыдан. Олардың сұрауы бойынша мен жіберген болатын. Қайдағын айтады екен? Оны анықтау қиын емес. Сырғалым, менімен бірге жүріңіз. Егер құжат менде десең, өзіңіз деп көр. Міне қалам, Серік қызы. Қалай тез тауып алдың, тура өзің қойғандай. Өткен сіздің барлық құжаттарыңыз рет-ретімен қойылған. Ал сіздің қай күні сұрау жібергеніңіз менің есімде? Есімде болуға тиіс. Ол сенің міндетің. Және менің өз жұмысым басымнан асып атқанын білесің ғой. Әрине қалам, бір Серік қызы. Енді келісім шартты бір апта бойы ұмытып кеткенім өзім кінәлімін. Ең бастысы келісім шарт әйтеуір табылды ғой. Сондықтан да артық сөздің керегі жоқ. Сырғалым, мені бөлімде күте тұрыңызшы. Мен қазір келем. Сосын жұмысымызды жалғастырамыз. Апа, әйтеуір сіз шынымен де келісім шартты жоғалтып алды деп сенейік. Сонда сен не? Мен осыны әдейі жасап отыр деп отырсың ба? Жоға, әрине сіз қатты шаршап қаласыз дегенім ғой. Сізді зейнетке жібермесе де демалысқа шықсаңыз. Демалар едім. Жұмысты кім істейді? Көрдің ғой, кейбір менеджерлерге демалыс салса болды. Апа, сіз Сырғалыма тағы да тиісіп тұрсыз. Қорға, қорғап қал. Саған солай істе ұнайтын сияқты. Қалам бір әңгіме бар. Ау, Олжыка.
Амансың ба? Сәлеметсіз бе, кеш жарық. Сіздерге бөгет жасамайын. Жас. Не жаңалық бар? Қауіпсіздік қызметінен мәліметтер келді. Динаны шақыру керек шығар. Әй, албай, мойындасаңшы. Сен әдейі келісім шартты ұмытып кеткен бола қалдың. Маған қастық жасау үшін. Елдің бәрі сен дейсің бе? Біреуге қастық жасап, аяқтан шалу сен шаруаң ғой. Қызметімді осындай жолдармен қайтарып алам деп бекерге дәмеленесің. Бұл жерге мен мықтап орнығып алғам. Есіңде болсын. Бәрі шешіліп қойды. Сондықтан да әрбір мәселе бойынша Олжас Нұргелді ол маған хабарласып жүр ме? Маған тіпті жақсы. Енді бір құжат жоғалса болды, сені кінәлай салам. Немене? Сен оларды жақсы білесің ғой. Я қалампыр Серік қызын тыңдап тұрмын. Қазір бара жатырмын. Не? Бұлай болу мүмкін емес. Сырғалым, бүгінгі табысымызды кафеде кешке тамақ ішіп атап өту керек сияқты. Сізге не болған? Олжас Нұргелдіұлы, Құландағы жер сатушы Сәния Мырзахметова деп жазылыпты. Мүмкін. Мен делдалдар арқылы жұмыс істедім. Ал сатушымен кездескен жоқпын. Оған неге назар аудардыңыз? Сәния Мырзахметова менің анам. Ұрлыққа тағы да Атабаевтардың қатысы бар. Сырғалым не өте ақымақ, не тым кеудем соққыз. Екіншісі дұрыс шығар. Банкоматтағы камералар тура сол демалысқа кететін күні көшіріліпті. Бәрі сәйкес келіп тұр. Соның аяғасынан демалысқа кете қалатынына өзімді таңғалып ем. Санжар мен Сырғалым дәл осылай Олжасты да тонаған шығар. Бірақ Атабаевтың қатысы барлығы әлі дәлелденген жоқ қой. Және де оның Олжастың ақшасын ұрлауына қатысы жоқтығы туралы айғағы бар. Шындығына келгенде жоқ. Ол туралы не білесің? Санжардың сол күнге қатысты ешқандай айғағы жоқ. Меніңше ол бекер әңгіме. Бірақ Айсар Санжардың бір қызбен кездескенін туралы өте сенімді түрде айтты ғой. Бірақ атын атаудан бас тартты. Ол Ақнұр. Бірақ Ақнұр ол күні кешке Санжармен кездескен жоқ. Сен оны анық білесің бе? Бірақ Ақнұрға өтірік айтудың не қажеті бар? Осыдан бір жыл бұрын Ақнұр Санжарға тұрмысқа шыға жаздаған. Бірақ Сырғалым тартып алды. Рас па? Мен оны білмейді кім. Осында кездескен соң сезімдері қайта ояна бастады. Сосын Сырғалым қызғанып жүр. Бәрібір ешқандай байланыс көріп тұрған жоқ. Ол қызғанышқа Сырғалымның компьютерінің не қатысы бар? Әншейін ғана нәрсе ғой. Сырғалым жұрттың бәрі оны демалыста деп ойласын деді. Ал оның компьютеріне тек жүйелік әкімшінің ғана қолы жетеді. Сосын камералардың бәрін Санжар өшіріп, клиенттердің ақшасын ұрлап алды деп ойлар еді. Тұтас бұлық қой мынау, Дина. Бұның бәрі тек болжам бар. Орынбасар, бұл бағытта да ойлану керек. Сырғалым, мен мына жерге байланысты келісім туралы ештеңе айта алмаймын. Сатып алуды рәсімдеген менің апам. Олжас Нұргелдіұлы, менің апам жерді сату мүмкін емес. Бізде жер болғанда емес. Мүмкін сіз қателескен шығарсыз. Бұл бір жай теке ұқсас адам болар. Бірақ келісім шартта біздің мекен жайымыз көрсетілген. Енді бұрынғы үйімізді айтам. Келісім шарт жасалған кезде менің апам қайтыс болып кеткен болатын. Және жәннатта болсын. Енді үйімізді бұзып тастады. Астанаға кетуге тура келді. Сырғалым, бұл сұрақтардың бәрінің де жауабы бар шығар. Уайымдамаңыз, біз бәрін де анықтаймыз. Кафеге барып тамақ ішейікші. Бара алмаймын, Олжас Нұргелдіұлы. Сырғалым, мен сізбен маңызды бір мәселе туралы ақылдасуым керек. Қарным ашқан сондай, ондай маңызды мәселе туралы айтуға шамам келмей тұр. Онда ол туралы басқа бір жол сөйлесейік. Сіз демалыс кезінде тағы да жұмысқа шақырғанды қалайсыз ба? Қырсықпаңызшы, жай ғана тамақтанамыз. Ол мәселені тезірек шешу керек.
Әрине, Мансұровтың ақшасын сен ұрлады дегенге мен сенбеймін. Сол үшін мен көмектесім келіп жүр. Ал Ақнұр екеуін тапқан өтірік айғақтарың ол баланыңыз. Ертең біреу білетін болса, күдік ұлғая түседі. Енді басқа айғағым болмаса қайтемін. Болса да оны ашып айта алмаймын. Неге? Мен сол күні кешке шынымен қызбен болдым. Бірақ Ақнұр мен емес. Оның маған көмектескен себебі ол бізден ешкім күдіктенбейді деп ойлады. Енді ескі доспыз ғой не дегенмен. Ал шындығында кіммен болдың? Мен Назыммен болдым. Біз екеуміз кездесіп жүрміз. Назыммен? Енді өзің де түсінесің ғой. Назымға зияным тимесін дедім. Өзіме де қиын болмасын. Ал Сырғалымның көзіне шөп салып жүргенімді туысқандарым білетін болса, олар мені көкемді таңдады. Ай, Санжар, Санжар. Сен азаматсың бар ғой. Енді не болса да ұрлады деп айыптағаннан осы жақсы емес пе? Білмеймін бауырым, менің басым қатып кетті. Әйтеуір бәрі менен көреді. Ал Сырғалым екеуіңнің ара қатынастарың қалай? Назым туралы білемін? Ол бәрін біледі. Мен онымен ажырасайын деп отырмын. Ажырасайын Сырғалыммен? Ол келісті ме? Келіскендей болды, бірақ ол бірдеңе ойластырып жүрген сияқты. Аха. Ақ қалай ойлайсың, Сырғалым сенен кек алу үшін осының бәрін әдейі жасау мүмкін бе? Әдейі дейсің бе? Айғайдам оны. Оған батылдық жетпейін шығар, біреу көмектеспесе. Осы Мансұровтың ақшасын ұрлануын айтамын деп, бәрі бір түрлі сияқты. Данияр, осы маған біреу әдейі қастық жасап жүр. Бәрін анық біледі. Менің қашан, қайда, кіммен болатынын бәрін. Сырғалым, өзіңіз таңдасаңыз. Маған бәрібір. Жақсы, онда өзім таңдайын. Ала жер ыңғайлы болады сияқты. Құдайым ай, ана жерде мен күйеуіммен дос отырмын. Кафеге барудан бас тартқан себебім сол ғой. Сен маған Сырғалым, маған бір қастық жасағысы келіп жүр деген ғой. Оған әлі көзім жеткен жоқ. Түкіргенім бар. Сырғалым өзінің клиентімен кездесіп жүр деген өсек саған да жеткен шығар. Мен өсекке сенбеймін бірақ. Қорытынды жасауға асықпашы. Сырғалыммен сөйлесіп көр, бәрін анықтап ал. Анықтайтын несі бар. Енді ажырасуға себеп бар, қайта жақсы болды. Сондықтан Сырғалым енді уақыт созылмайды. Сырғалым, жұмысқа неге бардың? Дәрігерлер саған көбірек демалу керек деді емес пе? Апа, менің шол шаруаларым шығып қалды. Қалай уайымдағанымды білсең ғой. Саған арнайы дәрумендерді әкеп берейін деп келсем, жоқсың. Кешіріңізші, мен сізді алаңдатайын деген ойым болған жоқ. Апа, сіз осындасыз ба? Жақсы болды ғой, сізге айтатын бір маңызды нәрсем бар. Асықпа балам. Алдымен әйеліңді өз денсаулығына жауапкершілікпен қарауға көндірші. Мұның жағдайында үйден атып шығып, шақырса болды жұмысқа жетіп баруға болмайды ғой. Онда жағдай соншалықты қиын болмаған ғой. Мен дәрігермен сөйлестім. Ол жүктілік барысына қатты алаңдап отыр. Не? Сенің аяғың ауыр ма не?